Батыс Европа, Батыс Қытай халықаралық көлік дәлізінің оңтүстік Қазақстан облысы аумағынан өтетін бөлігінде құрылыс жүргізіп жатқан бірнеше мердігер компания жер қойнауын пайдалану заңдылығын өрескел бұзған. Олар жолдың астыңғы қабатына төселетін топырақты белгіленген аймақтардан емес, өз қалауларынша тасымалдауға ыңғайлы жерлерден алып келген. Қазылған аумақтың көбі ауыл шаруашылығы мақсатында пайдаланып жүрген жерлер. Арнайы жүргізілген тексеріс кезінде экологтар мен табиғат қорғау прокуратурасы қоршаған ортаға 3 миллиард теңгеге жуық зиян келгенін анықтады. Табиғат қорғау заңдылығын бұзған мердігерлердің біреуі Қытайдікі, қалған екеуі оңтүстік кореялық. Олар мұндай әрекеттің заңсыз екенін біле тұра, құрылыс кестесінен қалып қоймау үшін амалсыз барғанын айтып отыр. Қазіргі таңда аталған сомаларды өндіру туралы талап арыздар экологтар мен экономикалық сотқа жолданып қарау үстінде. Сонымен қатар табиғат қорғау прокуратурасы мен мұндай заң бұзушылық сейсер жауапкершілік серіктестігін тарапынан жіберілгенін анықталған. Бұл бойынша экономикалық сотқа жолданған 13 миллион теңге залалды өндіру туралы талап арыз қаралып, бүгінгі күнде қанағаттандырылып, толығымен мемлекет пайдасына өндірілді.